Ақтаудағы Қарагөл жасанды су қоймасына мыңдаған қоқиғаз ұшып келді. Жергілікті тұрғын дронмен түсірген бейне түсірілім әлеуметтік желіде көпшіліктің қызығушылығын тудырды. Қазақстанның қызыл кітабына енген құстар әдеттегідей күз мезгілінде 1-2 аптаға аялдайды. Көлде тынығып, қоректеніп алған соң Түркменстан Иранға қарай бағыт алады. Жалпы Маңғыстау аумағы арқылы жыл сайын құстардың 320-дан астам түрі ұшып өтеді. Соның ішінде аққу, қасқалдақ және үйректер осы Қарагөл көлінде уақытша тұрақтайды.